Үшінші дәріс – заманауи IT және цифрлық технологиялар. Жоспар бойынша екі тақырыпты қарастырамыз. Бірінші – заманауи IT және цифрлық технологиялар. Екінші – цифрлық білім беру ресурстары топтамасының мазмұны. Жалпы, ақпараттық технологиялар олар, яғни IT технологиялар деп аталады. Оларға қазіргі кезде компьютерлік технология негізінде ақпаратты жинау, сақтау, өңдеу және тасымалдау істерін қамтамасыз ететін математикалық және кибернетикалық тәсілдер мен қазіргі техникалық құралдардың жиынтығын немесе ақпаратты жіберу процесін оңтайлату жолымен білім мақсаттарына жету әдістері қарастырылатын. Енді заманауи цифрлық технологиялар және оларды білім беруде пайдалануды қарастырайық. Біріншіден, ол заманауи технологиялар дыбысты жазуға және дыбысты шығаруға арналған құралдар. Олар электрофондар, магнитофондар, компакт ойнатқыштар, яғни CD ойнатқыштар. Екінші, телефондық, телеграфтық және радиобайланыс құралдар мен жүйелері, яғни олар телефон аппараттары, факсимальды аппараттар, яғни факстар, теледаевтар, телефондар, радиобайланыс жүйелері. Одан кейін, теледидар, радио мен хабар тарату құралдары мен жүйелері, оларға теле және радио қабылдағыштар, оқу материалдар мен радио, DVD ойнатқыштар жатады. Оптикалық және проекциялық кино мен фотоаппараттар, яғни фотоаппараттар, кинокамералар, диапроекторлар, кинопроекторлар, эпидоскоптар жатады. Және ақпаратты көбейту және құжаттауға арналған баспалық, көшірмелік, көбейткіш және басқа да техникалар. Олар ротопринтерлер, ксерокстер, ризографтар, микрофильмдер жүйелері. Ақпаратты сақтау мен өңдеуге электронды түрде ұсынуды қамтамасыз ететін компьютерлік құралдар, яғни компьютерлер, принтерлер, сканерлер жатады. Ақпаратты байланыс арналары бойынша тасымалдауды қамтамасыз ететін телекоммуникациялық жүйелер, яғни байланысты орнатуға арналған модемдер, өткізгіштер, спутниктік, автобалкондық, радиорелейлік желілер және ақпаратты тасымалдауға арналған байланыс арналарының басқа түрлері. Аудиоқұралдар, электрофондар, магнитофондар, микрофондар, күшейткіштер, акустикалық жүйелер, диктофондар, радиоқабылдағыштар, лингофондық жабдықтар, кассеталар, пластинкалар. Графикалық және фотографиялық құралдар, фотоаппараттар, фильм маскоптар, диапроекторлер, эпидоскоптар, диафильмдер, слайдтар, пленкадағы бейнелер. Кинопроекциялық техникалар, кинокамералар. Кинопроекторлар, кинопленкалар, бейне және теледидарлық құралдар, теледидар, монитор, камера, бейне камералар, телекамералар, бейне магнитофондар, бейне плеерлар, бейне проекторлар, бейне кассеталар. Білім беру саласында заманауи ақпараттық технологияларды пайдаланудың бірнеше бағыттары бар. Соларға тоқталайық. Алдымен, ақпараттық технологияларды оқыту процесін жетілдіретін және оның сапасы мен тиімділігін арттыратын құрал ретінде пайдалану. Екінші, ақпараттық технологияларды оқыту өзін және шындықты тану құралы ретінде пайдалану. Білім алушының шығармашылық даму құралы саласында ақпараттық технологияларды қолдану. Бақылау, түзету, тестілеу және психодиагностика процестерін автоматтандырудың негізгі құралы ретінде ақпараттық технологияларды пайдалану. Педагогикалық тәжірибені, әдістемелік және оқу әдебиетін беру мен алу мақсатында ақпараттық технологиялар құралдарын пайдалану негізінде коммуникацияларды ұйымдастыру. Оқу орны мен оқу процесін басқаруды қарқындату және жетілдіру. Цифрлық білім беру ресурстары дегеніміз не? Жалпы цифрлық білім беру ресурстарына әртүрлі ресурстар жатады. Ол білім беру мазмұнын анықтайтын электрондық оқыту жүйесі компоненттерінің бірі болып саналады. Яғни білім берудің жоғары сапасын қамтамасыз ету үшін оқу үрдісінде өскелең ұрпақтың цифрлық білім беру ресурстарын белсенді қолдану бүгінгі таңда берілген бағдарлама аясындағы педагогикалық қоғамдастықтың алдында өзекті мәселелердің бірі болып табылады. Яғни қазіргі таңдағы білім беру процесінде цифрлық білім беру ресурстарын қолдану бірден бір негізгі талаптардың бірі болып есептеледі. Яғни сабақты көрнекі түрде оқушыға түсінікті ретінде пайдалану үшін
және де балдар одан әрі өз шығармашылығын, өз білімін жетілдіру үшін міндетті түрде цифрлық білім беру ресурстарын қолдану негізге алынып отыр. Бұл процесс субъектілерінің интерактивтік қашықтықтан өзара әрекеттестік ретінде электрондық оқытудың ақпарат қатынастық білімдік ортасының жинағын құруды қамтамасыз ететін электрондық тасушылардағы дидактикалық материалдар. Немесе білім беру мазмұнын анықтайтын электрондық оқыту жүйесі компоненттерінің бірі болып табылады. Яғни қазіргі таңда электрондық ресурстарсыз білім беру мазмұнын елестету мүмкін емес. Яғни кез келген салада білім беру де, білімді тексеру де, бақылау да немесе басқа салалар болсын, барлығында білім беру ресурстарын, яғни электронды оқыту жүйелерін қолдану міндетті есептеледі. Цифрлық білім беру топтамасының мазмұны ақпаратты алу блогы бойынша ғылыми танымал мақалалар, қайнар көздердің мәтіндері, оқулықтардың үзінділері, иллюстрациялар, анимациялар, басқа да мультимедиа компоненттері, мультимедиалық сабақ презентациялар. Яғни барлық сабақта мультимедиалық презентациялар, анимациясы бар, иллюстрациясы бар презентацияларды қолдану негізге алынып отыр. Өйткені сабақты түсіндіргенде мультимедианы қолдану оқушыларға тікелей әсер етеді. Виртуалды галерея, бейне үзінділер, анимациялар, нақты және сестезік бейнелер, дыбыстық объектілер, виртуалды лаборатория, интербелсенді модельдер, интербелсенді анимациялар, виртуалды лаборатория. Яғни қазіргі таңдағы жүйеге байланысты барлық лабораториялар, яғни зертханалық жұмыстар виртуалды түрде өтіліп жатыр. Бұл да бір оқу білім саласына енген бір жақсы үрдістің бірі деп есептеледі. Анықтамалық материалдар, графиктер мен диаграммалар, ғалымдардың өмірбаяны, түйіндемелер бар интернет сілтемелер. Терминдер, анықтамалар және заңдардың сөздігі, аттестация, сұрақтар мен есептердің жиынтығы, зерттеушілік іс-әрекетке арналған тапсырмалар. Цифрлық білім беру ресурстарының жиынтығында шартты түрде мынадай блоктар болу керек. Яғни интербелсенді компоненттер. Міндетті түрде, яғни интербелсенді компоненттер орналасу керек. Демонстрациялық графика, мәтіндер, мұғалімге арналған материалдар. Цифрлық білім беру ресурстарға қойылатын жалпы бірнеше педагогикалық талаптар бар. Бірінші ол ғылыми қағида бойынша, яғни оқу материалының мазмұнын баяндаудың ғылыми дұрыстығы. Пайдаланылатын терминологиялардың қазіргі заманғы түсіндірмелерге сәйкестігі. Оқу материалын баяндау түсінікті, нақты, толық және қайшылықсыз болуы тиіс. Яғни материал міндетті түрде ол ғылымға, ғылыми жағына негізделуге тиіс. Нақты түсінікті материалдар айтылуы тиіс. Түсініктілік қағидасы оқу материалын оқушылардың нақты жас ерекшеліктеріне бейімді түрде ұсыну. Оқушыларға парасаттық, адамгершілік, физикалық артық жүктемелердің болмауы. Үшінші, көрнекілік қағидасы бойынша оқу материалдарын қабылдауға және қайта өңдеуге сезім мүшелерін мақсатқа лайықты қалыптастыру және оқу материалдарын барынша көрінерлік өту. Жүйелік қағидасы бойынша цифрлық білім беру ресурстарының оқу процесінің белгілі бір құрылымдық құрамдас бөлігіне сәйкестігі, құлшыныстық мақсаттық, мағыналы мазмұндық, операциялық іс-әрекеттік немесе бағалаушылық нәтижелілік. Бесінші, саналылық қағидасы мен интерактивтік бойынша пайдаланушылар үшін оқу міндеттерінің айқын қойылымы, оқушылар мүддесіне тірек және ілім түрткілерін қалыптастыру, оқушылардың белсенді ақыл-ой іс-әрекетін ұйымдастыру, шынайы уақыт режимінде өзара әрекеттестікті және кері байланыстарды ұйымдастыру. Алтыншы, теорияның практикамен байланыс қағидасы бойынша оқу материалдарының практикалық бағдарланғыштығы. Цифрлық білім беру ресурсының қоғам мен экономиканың қазіргі заманғы даму процесіне бағдарлануы. Яғни кез келген білім беру ресурсы ол жаңа қазіргі таңдағы білім қоғамның ағымынан қалып қоймау керек та,
қандай ресурс дамып келе жатыр, сол ресурстарды пайдаланып, және одан әрі қарата дамыта беру қалыптастыру керек. Білім беру үрдісінде цифрлық білім беру ресурстарын қолданудың негізгі әдістері. Біріншіден, жаңа материалдарды түсіндіргенде, немесе жаңа сабақты бекіткенде қолдану әдісі. Ол жағдайда анимациялық, бейне үзінділер, дыбыстық файлдар, графикалық кескіндерді көрсету сияқты цифрлық білім беру ресурстарын пайдаланған дұрыс. Яғни, оқушыларға сабақ түсіндіргенде, жаңа бір сабақты өткізгенде, міндетті түрде цифрлық білім беру ресурстарын қолданған пайдалы. Олар жаңағыдай, бұған дейін айтып өткендей, сабақты оқушының зейінін арттырады, қызығушылығын арттырады, білімге деген жаңағыдай құлшынысын арттырады. Екіншіден, оқушының өзіндік оқу іс-әрекетін ұйымдастырғанда, яғни өзіндік жұмыстарын орнатқанда, бұл жағдайда оқу комплексінің барлық материалдары пайдалы болуы мүмкін. Яғни өзіндік жұмыс, шығармашылық жұмыс немесе жобалы жұмыстарға қатысқан кезде міндетті түрде осы білім беру процесінде цифрлық білім беру ресурстарын пайдаланған өте тиімді болып есептеледі. Үшіншіден, цифрлық білім беру ресурстарын әртүрлі бақылауларды, яғни қорытынды бақылау, кіріс бақылау, ағымдық бақылау, аралық бақылауларды ұйымдастырғанда, мұнда бақылау диагностикасы оқушылардың компьютерлік тестіленуі. Яғни қазіргі таңда көп қолданылатын компьютерлік тестілерді осы білім бақылау кезінде білімді бақылауда пайдаланған ыңғайлы. Яғни одан кейін төртіншіден мультимедиалық құралдарды пайдалану арқылы цифрлық білім беру ресурстарын нақты бір пән не бағыт бойынша топтастыруға мүмкіндік беретін әдіс. Бесіншіден, цифрлық білім беру ресурстары лабораториялық жұмыстарды орындау кезінде, яғни мұнда цифрлық білім беру ресурстарының артықшылығы қолдану өте үлкен және қымбат тұратын құрылғылардан тұратын оқу класстары мен лабораторияларды алмастыруға мүмкіндік береді. Жаңа айтып өткендей, яғни виртуалды лабораторияларды жаңағыдай осы цифрлық ресурстарды қолданса, өте үлкен бір жақсы нәтиже береді деп айтылады. Алтыншыдан, жаратылыстану ғылыми циклінің пәндері мен информатика және ақпараттық коммуникациялық технология үшін интерактивті цифрлық білім беру ресурстары жаттықтырушы ретінде қолдану әдісін айтуға болады. Яғни жаратылыстану пәндерінде, соның ішінде информатика бізге қатысты, математика пәндерінде осы цифрлық ресурстарды қолдану бір нәтиже беретіндігінің белгісі. Жетіншіден, оқушыларға мұғалімнің қатысуынсыз өздеріне ыңғайлы уақытта, өз темпінде теориялық материалдармен танысуға, лабораториялық жұмыстармен тесттік тапсырмаларды орындауға мүмкіндік беретін қашықтықтан оқытуды ұйымдастыру әдісін айтуға болады. Яғни қазіргі таңда біздің оқыту процесіміздің жүріп жатқаны осы қашықтан оқыту процесі арқылы, осы уақытта біздер де істеп жатырық, көптеген осы білім беру ресурстарын қолданып жатырық, әртүрлі тест құру орталарын пайдаланып жатырық, лабораториялық, виртуалды лабораторияларды пайдаланып жатырық, және білім беру ресурстарын пайдаланып жатырық. Осының бәрі осы қашықтан оқытуда қолданылып жатқан мүмкіндіктер. Бекіту сұрақтары: заманауи IT технологияны қалай деп түсінесіз? Цифрлық технологияларды таңдаңыз, өзіңіз білетін. Цифрлық білім беру ресурстарына қалай түсінесіз деген не? Цифрлық білім беру ресурстарына қойылатын жалпы педагогикалық талаптарды атап өтіңіз және цифрлық білім беру ресурстарын қолданудың негізгі әдістерге талдау жасап көріңіз және қолданылған әдебиеттер.